Түркістан облысында жергілікті тұрғын ұшақ пен дәрі шашып жатыр деп әлеуметтік желілерде жалған ақпарат таратқан. WhatsApp желісінде Ан-2 маркалы ұшақтарының видеосын салған ер адам тіпті халықты осыған байланысты жиналуға үгіттеген. Ордабасы аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері тексеру жүргізіп, ұшақтардың Қара Аспан ауылы маңындағы егістік алқапқа тыңайтқыш шашып жүргенін анықтады. Ал жұртқа жалған ақпар таратқан жігіт сол ауылдың тұрғыны болып шықты. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Күдікті өзінің жасаған кінәсін мойындап, кешірім сұрады.